Сәлем, достар! Біз бүгін Clash Royale'дан видео түсіретін боламыз. Және бұл видеода біз, яғни әскерлерсіз ойнаймыз. Мысалға, біздің составта, колодада арбалет, пушка, ракета, разряд және яд бар. Сосын защитаға, так, Тесла бар, адская башня, пушка, мол, а, иә, үшеуі, төртеуі сонда. Жарайды, біз осы ойында ұтамыз деп ойлаймын. Егер ұтпасақ, мен білмеймін, бірақ әскерлерсіз қиын ғой. Бірінші ойында мұрагер ойнайтын болады. Және біз бастаймыз. Ұтылып қалма. Шалқар. Ё-моё. Біріншіден қайсысын Бесінші уровень анау несі? Бірінші қайсысын жіберсек болады? Білмеймін. Бірінші, Яд бірінші, жіберу. бірінші ракетаны жіберетін шығармын. Оны бірінші мына жаққа жіберіп алайық. Енді мұрагер бірінші рет ойнап жатыр Clash Royale'ды. Және Біз керек емес составпен ойнап жатыр. Ядты бас, ядты бас. Давай, бас, бас, қоя бер. Давай, ядты бас, енді яд. Мә, Ұтылып қалдық. Уже жоғалтты ғой мыналар. Алып таста, тез бол, бол. Бітірді ғой. Не жоқ бізде? Тесла. Мына жібер, пушка жібер. Не жіберсек болады? Ту, тезет, тезет. Давай, тез, тез, той. Ой, арбалет. Атып қояды ғой андай. Бір жібер. Ей, болды. Ракетаны Келді, босқа жіберген әйтеуір. сияқтысың. Ракетаға аламын ғой. Ой, оған. Жіберемін. Ай, ай, ай. Ё-моё, гиганттан қалай қорғанасың ал? Мә, гиганттан. Еба. Ядты бас нәуірлерге. Бас. Бол, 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 бол. Қосыз. Гигантты өлтірді. Бірінші рет ойнап жатыр енді мұрагер. Және нені жіберсек болады? Бір башня алсаң, нормально ғой саған. Бұны жіберейік. О, екінші қалай. Ха, Кіріп кетті. кіріп кетті, болды. Жер Қайсысын қазып жіберейік? қойған. Мынаны жіберейін. Ей, ол жібей барылмайды ғой, тек просто тұрасың. Давай, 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 давай. Кетті, кетіп бара жатыр. Пушка, мына жаққа қойып жіберсең. Пушканы Е, сол жаққа қойып осы жібер. жаққа жіберейік. Енді ядты қойып жібер. Ей! О, ешкімді өлтіре алмай жатыр. Гигант жаққа жіберейік. Ұтыламыз. 2-де 0. Бірақ бірінші ойын нормально. Ұтыламыз. Үлгереміз. Жоқ. 3-те 0. Әрине, бірінші ойында 3-те 0-мен ұтылып қалдым. Өзіме жақсы шығар, білмеймін. 3-те 0-мен ұтылған. 3-те 0-мен ұтылған жақсы. Мен бірінші рет ойнап жатырмын. Қазір Ақниеттің ойынын көретін боламыз. Мен енді хотя бірінші бір башняны алатын шығармын деп ойлаймын, бірақ енді бізге қиын болады. Сондықтан мен, яғни, защитада отырам. Ой, ё-моё, камера кішкентай болып қалды. Мен защитада отырам, әйтпесе қарсыласым ұтып кетеді, мұрагер ұтқандай. Мына жерге Мә, гигант. пушканы жіберейік. Адская башняны қосайық. Мына жаққа кетіп қалатын шығар. Ой, ё-моё. Яд жіберейік. Мен де ұтылып қалатын сияқтымын ғой. Кәдімгі адамдарды шығару керек. Ой, адамдарды шығармасақ, челлендж болмай қалады ғой. Гиганттың қарашы. Жаны аз кетеді екен. Мә, ой, гигантский скелет жіберсең, ё-моё. Арбалет. Не жібереміз? Мынаны жіберейін ба? Жібер. Бұл ойында да ұтылатын сияқтымыз, достар. Ой, ё-моё. Мен қателік жасай беремін осы. Ең болмаса бір башня айналып кететін шығармыз, иә? Жандар қанша толық тұр. Арбалет қойып жіберейін, қазір жан алады. Бірдеңе қойып үлгермесе. Пушканы жібердім. О, давай, арбалет қара. Мына жерге қойып қояйын, иә, нормально, бәріне көрініп тұр. Ё-моё. Мә, гигант арбалетті бірінші өлтіретін сияқты. Нормально, жан алдық бірақ. Жан алғышпыз ғой деп па? Мына ядты қойып қояйын мына жерге. Нет. О, Ё-моё. Быттық болатын сияқтымыз ғой. Бітті, мынау ұтылды. Кім тут? Жоқ, мынау ұтылды деп жатыр. А, бәсе. О, Мынадан дым жоқ, эликсир екеу ақ. Бітті ғой. Бітті, ұтыламыз. Бітті. Білейін де. Ракета жібереміз қазір. Ракетамыз жібер. Бір башня аламын. Бір ракета жіберсең тағы. Мына жаққа пушка қойып қояйын. Пушкамен алыса беріңдер, оған шейін адский башняны қойып жіберейін. Ракета. Оған шейін ядты қойып жіберейін. Ракета, ракета. Оған шейін мына разрядты қояйын. Ракета керек болып тұр. Мынаны алуға да болады, ракета болса. Ракетаны толтыр. Зато мынаны аламыз. Ой, қайдан әлі тағы 200-дан алып қойды. Екі ракетамен алуға болады енді, білмеймін. 3-0. Тағы. Достар, тағы жалғыз мен емес, Ақниет те 3-0 есебімен ұтылды. Юниттерсіз бұл. Және енді, Ақниет, өзіміздің составымызды дұрыстайтын сияқтымыз. Дұрыстаймыз да? Давай дұрыстайық. Өзің қалаған составта мына жақтан. Мынаны шетіне қойып қояйықшы. Ал енді алшы составын. И составын. Состав. Өзіме ыңғайлы. Гигантский скелет нешінші уровеньде? Екі. Екі, екінші уровень. Гигант Нормально ғой, төртінші эпик. уровень. Кабан төртінші уровень. Мына жақтарында жетінші уровеньдегілер тұр. Мыналарды о, қайсысын аламын? Бірінші сен таңдашы, мен де сол составпен ойнай. Білмеймін енді, мұрагерге жақсы состав таңдап берейік. Гигантский скелет. Жарайды. Так, стрел жоқ. Патрульник керек. Сосын Гигант ше? Аласың ба? Гигант па, гигантский скелет па? Екеуін де Гигант. аласың ба? Екеуін де аламын. Так, Нендер керек? Сосын Жалғастырады. Кабан шығар. Кабан. Сосын тағы қандай аласың? Мына нән пекканы ма, әлде мына кішкентай пекканы ма? Пекка, маған нендер керек? Нендер шығарып берші маған. Давай, иә, нәндер шығарайын. Так. Мына не бар, мына не бар? О, мына скелеттер ше? О, бірінші уровеньде екен ғой. Ой, нормально. Шығарайын ба? Шығар, шығар. Не Бірақ шығарайын? жақсы. Атып шығады да, көп адам көп болып шығады. Бір бірден атака жасап ұтылып қалады дейсің ғой. Ну, ше, ну, жақсы сияқты. В принципе, алайын ба? Иә. Сосын тағы бір Сосын адам. ең соңғы мына драконша бірінші уровеньде жақсы ма ол? Білмеймін, өзің таңда. Ой, е, мен, в принципе, осы драконды аласың ба? Әлде шарды аласың ба? Шарды алайықшы. Екінші уровеньде. Біріншісі өзім Ойнамай ақ қояйын. көрейік. Бұл составпен енді, мұрагер, сен бір башняны аласың деп ойлаймын. Білмеймін. Ұтып қалуымыз да мүмкін кейбір. Енді мына жақтан шығарайын. Қырылыңдар енді бәрің бірге. Вот. Мына жаққа гигант жіберейін. Бөлсеңдерші. Ой, Мини мыналарды, мынау пикка. О, давай, гигант ұрып жатыр ана жақта. Гигант тұрып жатыр. Жарайды. Кабанды мына скелеттердің артынан жіберейін. Бітті, бір башнядан айырылдық. Анау бірақ ақымақ защитаға бармай ма? Маған қара, сен уже почти бір башняны. Молодец. О, Екі ба. бір башняны. Ой, ё-моё, мына жаққа, мына жаққа жібер, мына жаққа жібер. Скелет жіберейік. Өйткені онша ақ жан қалды. Скелеттер. О, мына жақтан мынау келе жатыр. Жоқ, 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 жоқ. Жіберейін. Екіден. Ой, жақсы, жақсы, жүгір, жүгір. Оны тастап қайтпа. Гигант жіберейін, иә, гигант жақсы. Гигант мына жақтан жіберейін. Сөйтіп, о, атып тастады, бірақ кіріп кетті. Ол кісіні ата алмайды да. Ой, Мә, ё-моё. мына жақтан мыналар Үсте. шықты ғой. Үстіне жібер. Үстіден гигант ұра алмайды ғой. Скелеттер жіберейін. Алмайды оларды. Барлығын жарып скелеттер. Кабан жібересің. Өзің кетіп қалды. О, мына жақтан мынау келе жатыр ғой. Мини пекка келген кезде ешқандай защита алмай қалады. Сол кезде Мына жаққа бір адам жібер, тез, тез. Тоқта, тоқта. Мына жаққа подрывник жібер. Бомба, соны, соны. Оны ма? Иә. Адамы жібер. Біз ұтқандық. Мә, біз ұттық. 370 жанға ұтып кетуіне. Ақтарға гигант жіберейін. Ё-моё, 178 жан. Мына жаққа Жіберейін. скелеттер. Ай, ай. Қара, бір берсе ұтуымыз мүмкін. Ха, да. Тез, тез, тез. 3-1. Алғашқы ойынымда ұттым. 3-1 есебімен. Енді ол жақсы нәтиже шығар. Енді Ақниетке берейік. Ұтылып қалмасам мен. 7 корона, мен қазір 3 корона мен 3 тоннельмен де әйтеуір 3 очко алсам, королевский сундук аша аламыз. Ё-моё, противник таба алмай жатыр ғой. Ох, табылды. Қытай. Бірінші не жіберсем болады? Не жібереміз? Білмеймін. Мә, Пекканы жіберсең. Еба. Пекканы сен айтпақшы бір дәуір рет жіберген жоқсың, иә? Жоқ. Мынаны қара сен. А, гигантский скелетті қара сен. Кабанды мына жаққа жіберейік. Ол қазір мына жаққа защитаны қойған кезде мына жаққа қалып қояды. Мына жаққа да бір рет қою керек шығар, әйтеуір. Ой, жаным, жаман. Дым жоқ. Подрывникке қойып көрейін. Ұтылатын сияқтымыз ғой. Бір башнямыздан айырыламыз. Бір машина, бір башнямыздан айырылатын секілдіміз. Иә? Олар да айырыла ма екен? Олар да Айырылмайды олар. Айырылады болды. Олардың да ай, жоқ. Алып кетті. Мә, мынаны айтесің. Мә, оны өлтіру қиын енді. Кабан жібермейсің ба алдынан? Ол өлтіре алмайды ғой. Тек бірден мыналарға барады. Аналар көп аспанда ұшады. Олар қиын енді. Подрывник жібере салайын. Бір да бір. Бір да бір. Бірақ подрывник көмектесе алмайды енді. Кабан ұрады. Мына жаққа давай, давай, давай. Ведьма жіберетін шығар анау. Мә, мына жаққа қиын бір Қалқанмен уақыт қанша қырамыз қазір. Қыра алсақ жақсы де. Аламыз, О, аламыз, баста. аламыз. О, жартысынан айырылып қалды. Мә, екі машинамыздан айырылатын секілдіміз ғой. Мә. Мынау менен жақсы ойнап жатыр. Шарды мына жаққа жіберейін иә. Принц мынау қорғай кезде шарға барады да. Давай, давай, давай. Ұрш, ұрш. Бір рет ұрш, ең болмаса. Молодец. Ай. Жақсы. Екі де Мына бір. жаққа мынаны жіберейін. Ё-моё, мына жаққа бомбер жіберейін. Тез өлтіреді ол. Мына қара, үшеуі қаптап тұр ғой. Жандарын қара өзі. Жоқ. Мә, Мә, Пекка. Кім ұтады екен, ал? Біз ұтуымыз мүмкін. Ана. Давай, давай, Пекка, ұрмашы, өтінемін, ұрмашы, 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 ұрмашы. Ұтылған жоқпыз, тең тең десек. Шырай, мини Пекка, Пекканы қара. Аның жаны аз, біз ұтамыз, иә? Жоқ, тең тең десек. Ұтылып қалмасақ, ё-моё, принц та ана жаққа бармайды, басқа жаққа. Мә, ұтыламыз. Жоқ қалдық мен. Мына жақсы, 3-2-мен ұтылдық қой. Жарайды, достар, біз бүгінгі видеомызды аяқтаймыз. Және, құрметті достар, кешіріңіздер, кеше мен магический сундукты ашқанда ютубқа салуды ұмытып кеттім. Және мен осы видеоны түсірмей тұрып ютубқа салған болатынмын. Егер әрине сіздер көрсеңіздер. Оны әскермен. Жарайды, бұл кейінірек. Достар, сонымен видеомыз аяқталды. Мен досыммен түсірген видеода Сау болыңдар, достар. Ұтылдық. Мен ұтылдым, мына кетті. Жарайды. Сау болыңыздар.